Ақтауға, Батыс Қазақстанға келдік. Су жып-жылы. Мінекей ағайын, бұл не дейсіз ғой? Керемет нәрсе, мені таң қаласың. Қалай болған? Көрдіңіз бе? Дыбысын? Сары даланың топырағын шаңғылығын, аспан тектес азаттықтың жолындай, арда қазақ жан қиған. Тарихыңның түп тамырын тектесең, әйір қазақ кімге сенің кеттесең, қан мен тердің исісінген Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мінекей біздің атамекеніміз ары қарай жалғасуда. Жалғасын Ақтау қаласынан бастады. Аллаға шүкір. Ақтауға, Батыс Қазақстанға келдік. Адайлардың жері. Аспанда Құдай, жерде мұнай, ортасында адай дейсіз. Мінекей мен күтіп алған достарым. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Әлібек деген досым. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Нұрлыбек деген досым. Ал енді Ақтауға деген сапарымыз осымен басталды. Бізбен бірге болыңыздар, біздің атамекеніміз бағдарламасымен. Ал Әлібек пен Нұрлыбек бізге қаланың барлығын, осы жердегі бүкіл керемет, керекті заттардың барлығын бізге көрсетуге даяр. Дұрыс па? Ал кеттік. Міне ағайын, біз Ақтаудамыз. Бірінші Каспийден емес, бірінші менің бұл бағдарламам аққулардан басталады. Розовый фламинго, қоқиғаздан басталады. Мына жерде артында көріп тұрсыздар, көл. Каспий жағалау ар жақта. Мына көл бөлек. Осы жерде аққулар бар. Аппақ әдемі аққулар. Қазір мен сіздерге дронмен, коптермен барлығын көрсетемін. Егерде сәті түссе, қоқиғазды көрсетуге тырысамыз. Тамашалайықшы. Ең басты фишка Ақтаудың ол аққу. Ағайын, біз қазір жаңа аққуларды көрсеттім ғой сіздерге. Фламингоны әлі таппадық. Болып жатса, хабардың барысында айтармын. Біз қазір Радон деген жерге бара жатырмыз. Ыстық источник. Бұл айтқан кезде, мынау не екенін айтайын ба? Ақтауша айтсақ, бұл мәшіннің аяқтары. Мәшін деген көлік, ал аяқ деген покрышка. Не үшін покрышканы көрсетіп жатырмын? Жайдан жай емес. Егерде Радоновый источникке баратын болсаңыздар, бұл покрышкалар сол жаққа баратын жолдың белгілері.
Әйтпесе адасып кетесіздер. Жол өте көп. Покрышка соның белгісі. Осыны ұмытпаңыздар. Мен бағанағы мәшіннің аяғына қарап отырып, осы жерге келдік. Жалпы жобамен. Енді сәл 10-15 километр қашықтық жүресіздер, неден, Риксестен, трасса бойымен. Жол аса жақсы деп айта алмаймын. Орташа, 2 этажды үй сіздерге бір алдын ала ориентир, алыстан көрінеді өзі. Шлагбаумның басында 500 теңге стоп деп тұрады. Сол жаққа келесіздер. Ана жақтан қоршалған жер бар. Осы киіз үй бар. Сол қоршалған ішінде осы Радон бастауы. Қазір соған барамыз. Жүріңіздер. Әр адам өзінің жағдайын өзі жасайды. Бұл жерде жағдай кішкене қиындау. Күн салқын, комнаталар да салқын. Мен түрімді көрдіңіз. Ең жақсысы қазір адам жоқ. Жалғыз өзіміз түсеміз. Күн суық. Жалпы суық. Ақтау негізі жылы деп ойлаған. Шын мәнінде ондай емес, күн суық. Дірдектеп келе жатырмыз. Ал мінекей. Радон деген осы. Радонға түсеміз қазір. Бір жақсы жері ешкім жоқ, әйел адамдар жоқ, ұялмай. Қазір өзіміз түсе береміз. Судың ішіне кірген кезде көресіздер. Су жып-жылы, керемет. Одан кейін су тұзды. Тұзды кәдімгідей. Тұзды екен. Сосын Радон, бұл жерде 15-20 минуттан артық шомылуға болмайды. Өйткені радиация бар. Кімнің айтады, қотыр аурулары бар, тағы да жаралар болуы мүмкін. Сосын тағы псориаз, тері аурулары бар болатын болса, онда осы жерге келіп емделу керек. Суға түсеңіздер, сол тері ауруларына шипа. Сол үшін адамдар осы жерге жан-жақтан келеді. Тіпті шетелдіктер осы жаққа келеді. Өз қазағымыз аз келеді. Сол себепті осы жаққа келіңіздер, емдеріңіздер. Өте керемет. Радон. Иттер де жүрміз өзде. Оп, кеттік. Міне Алланың қалауымен Каспийдің жағалауына келдік. Ақтаудың 14-ші микрорайондамыз, шағын ауданында. Мына жерде жағалаудың барлығы жалпы 7-8 километрге созылады. Барлығы әдемі қылып жасалған, өте керемет. Жалпы әдемі, мысалы мен ойлаймын, Турцияға барғанша осы Ақтауға келген жақсы. Теңіз, қарт Каспийдің жағалауында тұрмыз. Көрсеңіздер, ана жерде үйректер жайылып жүр. Суда не істеп жүрген белгісіз. Тамағын жеп жүр. Осы жерге келіп адамдар кәдімгідей нанын беріп, тамағын беріп тамақтандырады. Бұлар қорықпайды адамнан, қашпайды. Күн суықтың кезінде осы жақта, осы Каспийдің мына жерде жағалауында, 14-ші микрорайон жанында, осы пирстің жанында аққулар көп жүреді. Әсіресе күн суығын кезінде осы жерге келеді. Күн суықта, күн ыстықта келмейді. Ана жақта да үйректер бар, мына жақта да үйректер бар. Өте керемет, бүйтіп қарасаңыздар, жағалау әдемі. Ана жерде адамдар келіп жатыр. Туристер өте көп келеді екен.
әдемі жерлер. Жалпы барлығы адамның жақсы демалуына жағдай жасап қойған. Оның алдында ондай болмаған екен. Осы бір 5-6 жыл болды ғой, осының бәрін әдемілеп жасаған. Аллах қаласа түнгі уақыттың видеоларында көрсетеміз. Күндіз күні сіздерге көрсетіп жатырмыз. Осы жақта тура жағалаудың шетінде үйді жалдап біз тұрып жатырмыз. Көзді ашқан кезде алдыңнан осы Каспий шыға келеді. Бұл Каспий бір қызығын айтайын сіздерге. Егер де картаны білетін болсаңыздар, әлемдік картаны, Каспий теңізі, Арал теңізі, Балқаш және де Алакөл. Осы кезінде үлкен, кәдімгідей бір үлкен теңіз болған, океан. Ақтау негізі төменгі жерде орналасқан екен. Ақтау кезінде осы кәдімгі үлкен теңіздің түбі болған, былай айтқан кезде. Өйткені қай жерден ашпасаң да, қай жерде жерді қазсаң да, барлық жерде ракушка шығады. Ракушечник дейді. Көп үйлерді бағана жолда көрдік қой. Көп үйлерді осы кірпіште ракушечниктен жасайды. Керемет, қызық нәрсе. Ракушечник деген сөз, ол деген сөз теңіздің түбі болған деген сөз бұл жердің барлығы. Аллаға шүкір, алхамдулилlah, өте әдемі, өте керемет жер. Осы жаққа келіңіздер, шетелге барғанша осы Ақтауға келіңіздер, Каспийдің жағалауында. Осы жерде демалып жүресіздер. Алыстан бүйтіп қарасаңыздар, үлкен пароходтар, баржалар жүреді. Мына жағында былай қарасаңыз Ресей, мына жағында былай қарасаңыз Иран, мына жаққа қарасаң Әзірбайжан мен мына жақта Түркменстан. Осы барлығы теңізді осының бәрін бөліп отыр. Енді өткенде бір ақпарат естідім. Жақында үлкен бір жиылыс болған осы Каспийді бөлу мәселесін. Сол кезде бұрынғыдан қарағанда Каспийдің көп бөлігі Қазақстанға өтіпті, Аллаға шүкір. Бірақ теңіздің беті мен теңіздің түбі бөлек бөлінеді екен. Өйткені залежі дейді ғой, мұнайдың көкесі әрине жердің астында ғой. Сол себепті мына көп бөлігі қазақтікі болатын болса, мына бері қарай Қазақстанның жеріне қарай кіретін жақ асты басқа мемлекеттердікі деп жатқан осындай жайымыз бар. Енді анығын Алла білуші, біз енді айтып жатқанымыз ғой, оны бәрін зерттеу керек. Біз саясаткер емеспіз. Ақтау қаласының тағы бір ерекшелігін айтайын. Бұл жерде көшелер, қиылыстар жоқ. Көше бар енді, бірақ қиылыс, осындай қиылыста деген мекен жайды іздесеңіз таппайсыз. Барлығы шағын ауданға бөлінген, микрорайондарға. Бұрын 29 микрорайон болған шағын аудан, қазір сол 38-39 микрорайонға жеткен екен. Аллах қаласа болашақта 56 микрорайонға, шағын аудандарға жетеді деген үміт бар. Үлкен қазір құрылыстар болып жатыр. Керемет. Міне қазір фудхаусқа келдік. Осы жерде тамақтанамыз, Аллах қаласа. Осы жерде бауырымыз күтіп отыр. Сөйледі беттің бүйрек біразғантай сөйлейін жасаған қаққау сыйынып. Заманы қатар жақсылар, бұйымда етсең қиылып, ақтарайын алдыңа аққан бұлақ өзеннің қалмаса көзі тыйылып. Шекерден шырын сөзім бар, алсаң бір дәмін үйіріп. Мерекенің қызығы жиналып қалық келетін, ақылдылар тыңдасын, кеңнен де кеңес беретін. Білігі терең ерлер бар, сөз мәнісін білетін. Ауыз қыңыр бар, түсінбей сөзді бөлетін, түсінгенге айтамын әрбірде сөздің іретін. Шалқып жатқан айдың көлі, аңызақ соқса кебетін. Парлап жанған шамшырақ уақыты бітсе сөнетін, жарығы бар әркімнің азды көпті көретін. Аңдып жүрген ажал бар, аңдаусыз күні келетін. Асыпта туған ер жігіт халық үшін көңіл бөлетін. Надандықтың белгісі, айтқанда білмес іретін. Ал ақылды адам белгісі, пайдасын айтсаң қош көрген. Ақылсыздың белгісі, пайдасын айтсаң қас көрген. Дұшпаным білмей дос көрген. Сөзімнің білер мәнісін, ақылмен байқап ескерген.
Айтамын сөздің мәнісін, айтпаймын қисық шарысын, желіккен жүйрік тұнарма тауыспаса шабысын. Суалып көзі тартылмай дария жимас ағысын. Ал палуандықтан да не пайда, жаңылған күні әдісін. Ей, мал тапқаннан да пайда жоқ. Орынды жері келгенде қолданбаса табысын. Ал басыңда бақыт тұрғанда алыс көптен аласың, білмесең де данасың. Бақтың тайса басыңнан, ей, қарат қатарыңнан қаласың. Біз түнгі уақытта Каспий Ривьера деген үлкен қонақ үйге келдік. Бұның бір ерекшелігі бұл жерде. Үсті 5 этаж және жердің астына 5 этаж. Бұл жерде ең керемет бір бағана фишка дейміз ғой, ең керемет нәрсесі бар. ТМД елдеріндегі ең үлкен аквариум, бекіре, осетр, стерлядь, белуга, российская белуга дейді. Осының барлығы керемет балықтардың барлығы осы жерде астында барып көрейік. Біз қазір -1-ге барамыз. -1 қайсы мұнда? -1. Бар ма? Лифтке кірдік. Бұл жалпы Каспий Ривьераның тұрғызылғанына 8 жыл болды. 8 жыл, 130 номер бар. Обычно стандартный гостиница, бірақ негізі мықты. Қазір біз неге барайық? Аквариумға. Осы жақтан шығамыз ба? Шыққаннан кейін солға қарай бұрыласың деді. 4 түрлі осетрина бар. Міне. Машалла. Но российский осетр деген осы дейді ғой. Жүруге бола ма? Жүруге болады. Мынаны жеуге болмайды дейді. Біз жемейміз, тек қана разводим дейді. Бұны өсіріп көбейту ғой арман. Бағана айтқанда СНГ бойынша ТМД елдерінде ең үлкен аквариум. Осы жақта Ақтауда Каспий Ривьера деген үлкен былай айтқан кезде қонақ үйде. Енді мына жерге барайық, жүріңіздер. Айтпақшы, мынаның астында белуга деді. Мынаны қараңыздар. Бағана айтқан еді, мына осетр, осетрина. Қандай керемет, е? Осы қара уылдырықты осылардан алады ғой браконьерлер. Керемет. Бағана бір қап-қара осетр өтіп кетті, бекіре. Бұл персидский осетр дейді. Қазір кетіп қалды. Қап-қара осы көрінсе болады. Ана отыр. Қап-қара болып, жалғыз өзі бір дана ғана дейді ғой. Ана отыр, ар жағында. Керемет. Каспийдің жағасында Айдын деген ресторан бар. Осы Ақтауға алғаш түскен кезде сол жерде фиш бармақ деген тамақ жеді. Осы бекіренің етінен сол жерде тамақ жасап береді. Енді мен өзім Каспийге Ақтау қаласына бірінші рет келдім. Каспий теңізін бірінші рет көрдім. Және де бекіре балығынан жасалған, бұлай айтқан кезде бешбармақ дейді ғой. Сондай фиш бармақты алғаш рет бірінші рет жедім. Өте керемет, өте дәмді балық. Қараңыздаршы. Қандай әдемі. Маңырын. Соғып қалады да. Красота. Машалла. Аллахтың жаратылысы ғой. Керемет. Мынау ең үлкен аквариум СНГ-де. Мынаны қарағанда дәу. Машалла. Мына жақта дәу демейді, үлкен демейді, дөкөй деп айтпайды. Мына жақта нән дейді Ақтауда. Нән балықтар. Қандай керемет. Осы жерге балаларыңды алып келсең көрсетуге. Шыңғырып, айғайлап, эмоциясын шығарып нететін көретін шығар. Бір қызық қанша литр су бар екен мына жерде. Күшті. Ақсүйек болсаңыз, бай болсаңыз. Былай келесіз де, тура белуганың үстіне отырасыз да, аяғыңызды малдас құрып, тізеңіздің үстіне қойып, кофені ішіп, осы балықтарға қарап,
масаттанып отырасыз енді. Осы. Керемет жер, машалла. Бұндай жерді көреміз деп кім ойлапты? Мінекей мен қазір -4-тен келе жатырмын. Астында төменге қарасаңыздар, бұл -5-ке дейін баратын жер. Бағана біз бекіренің көрсеткен жер, бұл -5-те, яғни теңіз деңгейімен бірдей. Балықтар комфортны болу үшін. Айтпақшы, балықтар тұщы суда емес, кәдімгі тұзды теңіздің суында малтып жүр. Қараш қандай әдемі, керемет. Енді біз міне -1-ден 0-ге келдік. 0-ші этаж. Ары қарай тағы да 5 этаж бар. Каспий жағалауында күндіз ғана емес, түнде де өте әдемі Ақтауда. Бұл жерде жағалауда, егер де жүретін болсаңыздар, бұл жерде ең керемет нәрселердің бірі, ол таулы жол, скальная тропа дейді, барлығы солай атайды. Бұл жерде үңгірді көріңіз қара. Күндіз әдемі шығар, бірақ түнде өзінің ерекшелігі бар. Сол үшін әдейі түнде келіп отырмыз. Сіздерге көрсету үшін. Өте үлкен үңгір, бірақ шынымен де қорқынышты екен, мынан бәрі түсіп кететін сияқты. Ана жақты көрсеңіз, әдемі. Мына жерде барлығы лавочкалар қойылған, орындықтар отырып, кәдімгідей оппа деп демалып отырсаңыздар болады. Балашағыңыз ойнап жүреді. Мына жақта өте әдемі, керемет. Одан кейін ана жерде жарықтатылған сондай бір үлкен керемет жер бар. Көпір сияқты. Соның бәрін қазір көрсетем. Бұл жағажай 7 километр созылады. Бірінші микрорайонға дейін. Ар жақта порт бар. Оны да күндіз сіздерге көрсетеміз портты. Мына жаққа да барсаңыз болды. Мына жерде тіпті әдемі. Келіңіздер. Үйің осындай болса, әдемі. Табиғи. Известнякқа ұқсайды. Тас емес, известняк. Жұмсақтау екен. Сол үшін айтып отқан қорқынышты сияқты. Мына жақта міне үңгір, светтер, жарық қойып қойған. Ар жаққа ана жерден бітеді, ары қарай бармайды. Мына жақта бір нәрсе бар екен. Қызық. Адамдар аттарын жазған. Айтатыным ағайын, аты жөндеріңізді жазбай қойыңыздаршы. Қанша айтамыз осы халыққа, жазбаңыздар. Барлығы бұл айтқанда первозданно болу керек қой. Аллах қалай жаратты, солай болу керек. Бүлдірмеңіздер. Мынаның бәрі тазартып қояды, күнде жуады, күнде сыпырады осы жерде. Өзіміздің аналарымыз сияқты, аналарымыз келіп осының бәрін жинайды. Бұларға әрине ақша төлейді ғой, бірақ жинау керек қой. Бағана қарасақ, мына жерде мусор шашылып қалған, қоқыстың бәрі. Бәрін жинап тастадық. Міне. Айтқанымда тағы мусор тастадық. Құстар жүр. Әне, көгершіндер. Көгершін ұялапты. Өте керемет, машалла. Келіңіздер осы жерге. Міндетті түнде келіңіздер, әдемі. Каспийдің үні шығып тұрады. Толқындары.
Міне бағанағы уәде еткен жерге келдік. Жарқыраған көпірлердің жанына. Бұл жағажай. Осымен ары қарай кете берсеңіз көрдіңіздер ма? Ұзын кете береді. Осымен 7 километр. Мынаның бәрі ұзындығы. Бастан аяғына дейін. Осындай бір бөлік, әдемі жер. Тура касы. Бір минусы бар. Мына жерде мынандай нәрселер бар. Кішкентай балаларыңызбен келсеңіздер, ограждение тек қана осындай. Сол себепті балаларыңыз қолдарыңызға ұстап, қадағалап жүрмесеңіздер, жүгіріп секіріп кетіп, Алла сақтасын, ар жаққа теңізге түсіп кетіп жатса, сол себепті осы нәрсені байқаңыздар. Қалғаны бәрі супер, нереально. Қазақ айтады, қуырдақтың көкесі түйе сойғанда көресің дейді. Ал мұнайдың көкесін, және де мұнайды соратын, жердің астынан шығаратын насостардың көкесін Жетібайда көресің. Біз қазір Ақтаудан шығып, Шетпе деген ауылға бара жатырмыз. Сол жақта кездесу, немесе аман шығу деген дәстүрдің қыр-сырын білгіміз келіп, қариялармен кездесуге бара жатырмыз. Сол Жетібай деген жерден басып өтесің, Жетібайға келсең, осындай мұнайды жерден шығаратын насос құрылғылары мыңдаған бізде. Біз қазір мұнайдың үстінде тұрмыз. Мына жердің астында қазір мұнай толған, мыңдаған гектарда осындай мыңдаған, осындай вышкалар, мыңдаған насостар тұр. Күн жел, күн суық болып тұр. Бұл жақтың жел енді білмеймін енді. Жел мына жерден кіреді, арқаңнан бірақ шығады. Сондай бір сүйектен өтетін желдер, күн салқындау, Аллаға шүкір. Мен өзім бірінші рет көріп тұрмын мынандай мұнайлар. Енді қарасаңыз, міне, сорып жатыр. Осы қазақ елін қазір мұнаймен қамтамасыз етіп отқан жерлердің бірі осы Жетібай деген жерлердің бірі. Ағайын, біз қазір Маңғыстау облысы, Маңғыстау ауданының Шетпе әкімшілік орталығына келдік. Бұл үлкен ауыл, 17 мың халқы бар ауыл. Кәдімгідей үстінен келе жатсаңыз, негізі теңіз деңгейінен 196 метрде биіктігінде орналасқан. Бірақ жоғарыдан төмен түсіп келе жатқан кезде ауылдың соншалықты үлкен екенін көрінеді. Біз енді коптермен, вертолетпен барлығын көрсетуге тырысамыз. Осы Шетпеге әдейі келдік. Қазақ нақышта, қазақтың дәстүрі, қазақылық өте керемет сақталған ауылдардың бірі, сол үшін келдік. Осы жақта қазір ардагерлер үйі бар. Осы жерде Сегізбай деген ағаларымыз бар. Сол кісілер бізді қазір күтіп отыр. Қариялар, сол қариялардың жүзін көріп, амандасып, солардан мән жайын барлығын сұрап көрелік. Сары даланың топарағын шаңғылығын, аспан тектес азаттықтың жолындай, арда қазақ жан қиған. Тарихыңның түп тамырын тектесең, әйір қазақ кімге
Шетпе ауылына келдік. Көріп тұрсыздар, мешіт әп-әдемі. Бүгін Аллах қаласа жұма намазын осы мешітте оқимыз, оқылса. Ал ардагерлер үйі осы мешітке қарама қарсы. Жүріңіздер. Бұл Шетпе ауылына не үшін келдік деген сұрақтар туындайтын шығар. Несімен қызық? Шетпе ауылы өзінің қарияларымен қызық. Өзінің дәстүрімен қызық. Бір жерге барып жай дем алғанның орнына қариялармен келіп амандасып, жағдайларын сұрап, ағаларымызбен амандасайық. Ардагерлер үйі күшті ғой. Ана жерде бір батыр отыр, кім екенін сұраймыз. Ассалаумағалейкум. Сегізбай аға сіз бе? Машалла, ардақ болады есім. Ана батыр кім ана жерде отырған? Досан батыр ма? Машалла. Кіре беріңіз аға. Туф, бильярд қой мына жерде. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум ағайын. Қалдарыңыз қалай? Домино, бильярд. Қалайсыздар? Сонау Алматыдан келдік ағалар. Сіздерді көріп қайтайық, амандасайық. Қолдарыңызды алып қойық деп. Қазақылығымыз білдіртіп қойық деп. Көрісу, аман шығу деген дәстүрлеріңіз бар екен. Сонымен танысайық деп келдік. Ассалаумағалейкум. Қолдарыңызды алып қойын, аға? Қалайсыздар ағалар? Ештеңе етпейді. Ең басы сіздерді көрсек болды. Осы жақтың қазақтарымен амандасайық ағалармен. Машалла. Қалайсыздар ағалар? Ақсақалбай өлетті бақты. Қалайсыздар? Жақсысыз ба? Бильярдистер. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар аға? Ардагерлер үйі осындай екен ғой. Бүкін бәрі жағдайын жасап қойыпты. Кім жеңіп жатыр? Қалайсыздар ағалар? Аман есен қыстан шықтыңыздар ма? Ақтауға? Әдем жер екен. Анау төбеден түскен кезде туры ауыл деген жайылып тұр екен ғой, әдем. Күшті екен, әдем көрінсе. Шетпенің ойы дей ма? Машалла. Күнде жиналасыздар ма осы жерде аға? Күнде жиналасыздар ма осылай? Күнде жиналады. Енді екі демалыста жаңғы жарым келетті, негізгі. Мақсадан той садақа көп қой. 6-шы демалыс күндері. Сенбі, жексенбіде. Ауылдың ақсақалдар жалпы табам десең осы жерге келу керек қой? Осы жерге келеді. Негізгі аудандық ардагерлер үйі ғой. Сол төрағамыз бар, жаңа жерде отырған. Поселкенің төрағасы бар. Бұл жақтың ардагерлері бильярд ойнайды екен. Бисмилlah. Шай бәрі дайындық қой. Конференция залы ма мына жақта? Кіріңіз аға. Күшті екен. Бисмилlah. Мына жерде бір батыр отыр ғой. Қандай батыр деді? Досан батыр. Сіздердің ата-бабаларыңыз ба? Адай көтерілісін бастаған Досан Иса батыр. 1870 жылы. 70 жыл. Россияға қарсы, батыс үкіметке қарсы көтерілісті бастаған Маңғыстаудағы батырдың бейнесі. Аллаға шүкір. Біз өзі келген себеп мына жаққа. Көрісу, амалдасу, осы қыстан аман шығу деген үлкен дәстүрлеріңіз бар екен. Біз мысалы солтүстікте ондай жоқ. Тіпті оңтүстікте де Алматыда ондай естімеп, мына жақта батыста сондай қатты мықты дәстүрлер бар екен. Соны сіздерден жеке біліп алайық, қандай дәстүр, қашаннан бері бұндай ата-бабаларымыз қалай тойлады, қазір сіздер қалай тойлап жатсыздар? Тойлаудың ерекшелігі қандай, соны сұрауға келдік. Бұл жақтың негізі мекендейтін адай мен беріштер ғой дейме? Көбі адай ма? Беріштер ол Атырауда ма? Досан ердің соңы дейді, сәтті ол дейтін кісінің жырауында. Бұл енді үлкен батырлардың соңғысы дейді. Мына үкіметке қарсы, патшаға қарсы соғысқан. Осы жерде үкіметтің патшаның кезінде жаңағы қызыл жүн салық дейді, елді жібермеген, көшірмеген, 2 жылдың, 3 жылдың салығын жинаған. Осы жерде бір үлкен сойқан салған ғой, орыстар келіп. Не салған жаңағы қорған салған, әскерлеріне келген, елге қатты қиянат берген ғой. Сол уақытта Малтадан ұлт-азаттық көтеріліс болған. Сол көтерілістің көсемдерінің бірі басшысы Досан батыр дейтін батыр болған.
Батыр болмасқа амал жоқ. Себебі өзі азғантай халық болды. Жан-жақ түгелдей жау. Тірі болу үшін кісі батыр болмасқа амал жоқ. Жауыңды өлтіруің керек, болмаса өзің өлесің. Сондықтан түгел батыр бол. Сосын мұны Құдай қолдады. Біздің батырларымызды Құдай қолдады. Мысалы, жаңағы 70 рет жауға шапқанда, жауын жеңіп қайтқанда бірде-бір рет жарақаттанбаған батырлар бар. Болмаса бірнеше жүз әскерге жаңағы жалғыз кетіп қалып жеңіп қайтқандар бар. 15-20 адаммен, 50-60 адаммен бар жауға тиісіп, жауды асырмай жаңағы жесірлерді құтқарамыз, малды құтқарамыз деп жауға жан аямай тигендер бар. Бір жаугершілікте жаңа түрікпендерге елді шауып кеткенде, бер жағынан естіген халықтардан бір 16-17 батыр енді елге хабар жіберіңдер, біз жаудың алдын тоқтатайық дегенде, Досманбет дейтін батырдың қызы Қанайпе дейтін 16 жасы ма 18-дегі қыз, сол 15-16 адам ішінде бірге кеткен қыз. Мен ең болмағанда ағаларым туын ұстап тұрайын деп. Сол 16-17 адам жауды жеңіп келген. Бірнеше жүз адам елді шауып дайындалып келіп, елді шауып кетіп баратқан малды алып, жесір алып кетіп баратқан түрікпендерді жеңген. 4-5 батыр өлді, аттары белгілі. Сонда жаңа қыз бала тірі келіп, әкесі де өледі сонда. Жоқтайтын жыры бар. Жыршылардың жырлаған жырауы бар жаңағы. Сондай ерліктер көп болды. Шетпе ауылының тағы бір ерекшелігі, бұл жерде көп қыштар осындай ракушечниктен жасалады. Қараңыздаршы, керемет. Бұл яғни теңіздің астында болғанның белгісі. Шетпеге келе жатқан кезде оң жақ қапталды қарасаңыздар, карьерлер өте көп. Осы мынандай ракушечник сияқты қыштар жасайды. Енді бақыраш сияқты ма бір нәрсе, мына бүйтіп сындырса да болады. Өте жылы. Керемет тастар. Бүкіл үйлер, дарвазалар, тамдар барлық осындай қыштан жасалады. Шерғалаға бара жатсаңыз, тура сол Шерғалаға қарама қарсы Айрақты деген жер бар. Міне көріп тұрсыздар. Негізі түркмен тілінен келген дейді, анығын Алла білуші. Бірақ екінші атауы бұл Арқарлы. Арқарлар көп мекен дейтін жер екен. Көріп тұрсыздар, әдемі. Қазір kopterмен де көрсетеміз. Міне ағайын, біз бағана түсіріп едік ар жағынан Айрақтының. Енді бер жағына шықтық. Мына Айрақты дәу үлкен Айрақты. Ар жақта кіші Айрақты бар. Мен даусым сәл естімей қалуым мүмкін. Ана жоталардың барлығында осы жақта арқар мекендейді негізі. Өте әдемі жер. Шерғала ар жақта. Осы қара кәдімгі тас жолмен келесіз. Шетел, қайтесіздер шетелді? Қазақ еліне келіңіздер. Осы қазақ елінде осындай жерлер өте көп. Маңғыстау ауданында, Маңғыстау облысында осындай Шетпе ауылының жанында. Ақтаудан алыс емес, келсеңіздер болады. Біз енді күн салқын кезде келдік қой. Күн жылы кезде келіңіздер, бала шағаңызды алып келіңіздер. Бұл жерде барлығы тұнған тарих ағайын. Әдемі жерлер, көрсетіңіздер. Қаншама осы қазақтың батырлары, аталарымыз осы жердің барлығын қорғап қалды. Бізге мұра қылып тастап кетті. Осыны білмеске болмайды. Осы жерлерді сіздерге көрсету үшін әдейі келдік.
міне 1000 теңгедегі Шерғала осы Маңғыстау облысында, Маңғыстау ауданында, Шет ауылының жанында. Бұл Шерғала жалпы айтып кетейін, шер деп неге айтады? Түркмен тілінен аударған кезде жылау дегенді білдіреді екен. Түркмендердің жылап көшкен жері, адайлар оларды қуғанының белгісі деп айтылады. Немесе парсы тілінен аударған кезде Шерғала деп арыстан қала дейді. Шер дейді, Шерхан деген сөзден шыққан ғой былай айтқан кезде. Яғни арыстанды қала. Сол себепті осылай аталып кеткен дейді. Анығын Алла білуші, бірақ өте әдемі жер. Бұл жерде өте керемет оқиғалар болған. Осы Шерғалаға байланысты оқиғаны біздің Шет ауылының қариясы атамыз әңгімелеп берсін. Мынау енді Шерғала дейтін бір осы жерде бөлек тау бар. Бөлек тау үстіне белгілі адамдар болмаса адам шыға алмайды. Жалғыз жарым шығатын жер жолы бар, әуелде сол жолдарды бітіп тастаған. Соны жаугершілік заманда жаңа жаудан қорғану үшін соның үстіне шығып кеткен дейді. Көп әскер шығып кеткен, азық түлігімен бәрімен. Сондай жан-жағын жаңа үстіне шығып кеткен дұшпандарынан қорғанып. Енді алайын десе ала алмайды, үстіне шыға алмайды. Шығатын жер біреу, оның алдында адам тұр үстінде. Соны әрбір қоршаған бірнеше уақыт. Соны бұл ойлайды, азық түлігі бар шығар жақсы. Ал бұлар суды қайдан ішіп отыр? Шөлдейтін уақыты болды ғой. Күн болса ыстық. Сосын ойлап қарағанда, бұлар таудың төбесінен тесіп, құдық қазып, жердің астынан су алып ішіп отыр екен дейтін тоқтамға келеді. Терең ғой, тау биік тау енді. Үстіне адам шыға алмайтын. Соның төбесінен тіп-тіке тесіп, жерге жетіп, жердің астындағы судан су алып ішіп отыр екен деп шешкен ғой. Соны қарап, анықтаған, жаңағы небелері сияқты қылып, тон жақтан ағашқа қатты, сосын бер жағынан тағы бір ағашқа қатты, сол екі ағаштың ориентир жасап жіберіп, соны құдыққа баратын қақ ортасынан таудың соны бағыт қалып жіберіп, құдыққа саплай қалып, таудан көп. Қаза береді, тона екі ағашқа қарап қояды да, сонымен тіке қаза береді, әуелде белгілеп алған бағыт қой. Сонымен қаза қорған уақытта үңгіп барғанда мана құдыққа жетеді. Жетеді де сосын су бермейді. Арқандарын қиятта отырады. Шелек тастаған арқан қиясын. Қауға ғой енді. Арқаның қиып су бермейді, су бермегеннен кейін жоғары жақтар амал жоқ беріледі ғой. Сол үңгір сақталып қалған. Қазір тұр, сол жаңгөрге барып кезіргенсе көреді. Оның енді ар жағына кіріп атқан жоқ. Бірақ айтушылар құдықтың жоғары жағы бітеліп тұр дейді. Кезінде бітеп кеткен жоқ, бер жағында табиғат бітегенін. Бірақ орны бар, құдықтың көрініп жатыр. Ішінен баратын адам енді оған жетіп атқан жоқ, қорқады. Барып көрем десең, үңгір орында тұр, көріп батырмыз. Біздің бала кезімізде бер жағынан балдар үстіне шығатын еді. Мінекі ағайын, бұл не дейсіз ғой? Бұл Темір Абдал мешіті, медресесі. Мұнаның ішінде 15 шақты бала отырып, осы жерде Құран жаттатып, кәдімгі медресе болған. Темір Абдал деген не? Темір Абдал ата, Абдал деген түркмендердің руы. Осы түркмендер салған мешіт деп айтылады осы жерде. Осы жерге келіп, адамдар келіп тамашалап кетеді. Ішінен көрейік жүріңіздер. Мына жерде көріп тұрсыздар, мынандай шұңқырлар бар. Бұл теңіздегі жәндіктердің жұмыртқаларының орны деп аталады. Мынаны ақырын бүйтіп сындырып көрсем, міне сынады. Кәдімгідей қабыршықтары. Енді қараңыздар, осы жерде мынандай тесіктері бар. Бұл да жәндіктердің тесіктері. Не үшін жасалған дейді? Бұны осы жердегі балалар қолданған себептері, мына шырақтарды қойып қояды екен, осы жерге тық қойып. Сөйтіп шырақтарды қойып, осы жерде балалар сабағын оқыған деседі. Сонда тарихтар бар. Керемет. Ескі мешіттердің бірі. Бұл кішкентай ғана балаларды оқытатын мешіттің ішіндегі медресе. Осындай қалдықтар бар. Ар жақта қазір көресіздер, қорым, зират, түркмендердің және қазақтардың жатқан жерлері. Осындай керемет жерлер. Бұл осы Маңғыстау ауданда Шерғаланың жанында, тура тұсында. Ана отырған Шерғала. Бағана үңгірде көрсеткен жұмыртқалардың орындары бар ғой, міне тұр.
Mine tur. Mine tur. Жұмыртқаның орнына. Mine tur. Жұмыртқа қалып қойған. Теңіз жәндіктерінің жұмыртқалары тастың ішінде қалып қойған. Қарасаңыз, кішкене кәдімгі ракушка сияқты бүйтіп қолмен нетсеңіз. Осы керемет жер. Ағамыз айтады, теңіз жәндіктерінің жұмыртқасы осындай болады міне. Тас сияқты, бірақ кәдімгі тастан ауыр. Мына ішіне көрдіңіз бе, мына бүйтсе сындырса кәдімгі қабыршақтанады. Плотный сөйте мықты сияқты. Ап-ауыр кәдімгі. Бағанағы тастың араларында тұрған осы жұмыртқалар осылар. Зілдей ғой. Бүкіл осы жотаның барлығы домалақ тастар. Бір қызығы осының бар ғой, бұлай жарсаңыз домалақ тасты. Ішіне бұлай ядролар кете береді. Бұл таңғажайып нәрсе, Алланың қалауы, неден пайда болғаны белгісіз. Осындай заттар бар. Мына жерге келсеңіздер, мынау үлкен домалақ па? Енді мына жерде қараңыз. Мынау тіпті де доп сияқты. Біреудің добы. Қозғалмайды. Не доп тамақ. Осындай жерлер өте көп. Қызық жалпы, иә, Алланың қалауы. Әлемде не бір қызықтар бар, бірақ сол қызықтардың 50% Қазақстанда. Ағайын, біз Ақтаудан Жаңаөзенге келдік. Маңғыстау облысына қарасты Жаңаөзен қаласы, 83 000 халқы тұратын Жаңаөзен. Жаңаөзенге жай келген жоқпыз, арнайы келдік. Осы жерден соғып, ары қарай Бозжыраға барамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Махаббат қайрат екеулеп шымаралатқан денені, көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған. Бас киім киюге тура келеді, өйткені мына жақта салқын. Жаңаөзеннен шықсаңыздар, мына Қызылсайдан өтіп, Сенектің жолымен сөйтіп Бекет атадан осылай бұрыласыздар. Бекет атадан, Шопан атадан өтіп Бекет атаға, одан кейін ар жағында Бозжыраға барамыз. Біздің хабарымызбен бірге болыңыздар. Жеңгелер қазақ, тұяға
Бағана сіздерге айтып едік қой, Бекет ата деген жазудың жанында өтіп, жолдан келе жатқан кезде бір 50-60 шақырым өткеннен кейін Бекет ата жаққа қарай, Бозжыра жаққа қарай. Оң жағында Сахар тауы бар. Соған жетпей, оң жаққа бұрылып кетсеңіздер, мына жерде кәдімгі жердің астынан шығатын күкірт суы бар. Серная вода. Осы жерге жазда адамдар келіп, тура мына бастаудан көріп отырсыздар. Осы жерде бір 2-3 көлшік бар, бассейн былай айтқан кезде. Жазда келіп адамдар не істейді? Жуынады. Бұл денесінде, былай айтқан терісінде жарасы бар адамдар осы жерге келіп жуынады. Мына жерде мусорлар қалдырып кетті. Осыны адамдарға талай айтамыз. Мусор лақтырмаңыздар, өтініш деп. Жоқ, сонда да лақтырып тастайды. Мынау қараңыздар. Мынау осы күкірт қой міне. Отложение. Сера. Осы суға, осы міне, бұлай қарасаңыз, түбінен кәдімгі давлениемен бүлкілдеп жердің астына шығып жатыр. Жүріңіздер, сендерге көрсетейін. Су осылай ағып келеді мына жерден. Ар жаққа ешқайда кетпейді. Бассейндерге көлшіктердің арасына ары қарай сосын сіңіп кетеді. Осы жерде жазда адамдар келіп, денесінде не бір ақаулар болады ғой, жара мәселесінде. Соке осы жерде шомылады. Жалпы жара кетеді дейді. Анығын Алла білуші. Егер де денеңізде бір жараларыңыз болса, осы жерге келіп емделсеңіз болады, иншалла. Байқаңыздар, та мусорлар лақтырып сұрды. Осылай көпкен-көп болып, көк су болып жатады екен. Аспан тектес. Міне біреу, екеу, ең үлкен ана жақта үшіншісі тұр. Міне осы жермен бітеді. Сәл су шығады екен де, ар жақта сіңіп кетеді ана. Тура қырда сіңеді. Бағанағы бастау. Осы жерге келіңіздер. Ем керек болса көріңіздер. Түсіндіргендей, жолдан оңға қарай бұрылып кетесіздер. Сахар тауына жетпей. Мен осы Жосал деген таудың үстінде тұрмын. Бозжыраға келсеңіздер, осы Жосал тау арқылы өтесіздер. Үстіп түсіп кетесіздер. Бозжыра ана жақта. Сонау бір өткен заманнан қазақ мұғай арадасы елекен туыс қозалдан еділ жайық екі су жағасын жайлап ұзыннан Жәнібек сұлтан қан болып халқынау қадір танылған әз Жәнібек атанып көрмесі жұртау сағынған қан сарайы сарайшық қамалы берек салынған жау қайтарып жасағы тұлпар мініп туалған құланға түсіп қыраны құладыны қуалған ұзын аққан екі су жағасы жеміс малынған дұшпан үркіп көз салмай ар жағы қазан қырымнан Сарытау самар жайлатып бер жағы жайық нарыннан Алталаштың мекені атақоныс бұрыннан игі жақсы бас қосып мәжіліс талай құрылған аяусыз бәни қайтейін ер басына тұрақтап жерің жоқ сірә тұрылған әз Жәнібек қандарың сыпыра жырау шалдарың құтылмапты бұларда ажал деген жазымнан
заман бетпейде опат боп қонсан ноғай бұзылған. Желмая менен жер қарап асанғайға қаз туған жер ұйықты табам деп үдіре көшіп шұбырған. Күндердің күні болғанда бізге де келіп сол заман алғана алшын адасып тесікке келіп тығылған. Қаңыры өтті қоныстың еректе қобда жемсағыз. Маңғыстау түбек сайсалаң, ошақ қазып ту тіккен ата қоныс айналаң. Мен қарезім ел аты бер жағында бес қалаң. Бұрынғы шалдар болмаса мен қалнияз дегенмен біздерді ай білер қайбадан. Қайта бір бас қоссам шығарар едім ай мұңымды. Болмаса сөзімде сарқылған баянсыз пәниде қайтейін. Керуенде өшіп те ардынған ойласам неге ерлерді. Кім өткен жоқ ау халқымнан ата осыда ершабай жауында жасқабай ұмтылған тілге де шешен ой бейдерім. Қадайда түгідай алшындан қадайда айтқыш қой үкіметті өгізбай менен де қабылдан тілі де шырын ой сөзі бар. Жаман адай ай нұрымдан қаралбай ақтан ой термесі. Күлдіргі сөзді ой қалымнан қалқаға түсіп қой танылған. Жуыдау жереде жаңылған көңілі жүйрік қой қой алғыр. Қашаған шықты қой соңымнан қоныстан бір ерте қауғасын. Жүрісім шалғайда болғасын көралмадым қой бірақта. Қашағандай ай інімнің бәйгеде жерде қой шабысын. Халқының қорғарда намысын келін берді қой құдайге. Түбіде бірге ай туысым отырмас едім ау ортаңда. Бірге ай қонысым енді білдім ау ағайын. Өзімнің қисып қой жүрісім 80-ге жасы толғанда. Көретін шағы да болғанда іздеп те жатыр қойған екен. Аға мен жеңге де інісінде қатарда өскен қой азамат. Қадірлі қатарда құрбысын жастағы сымбат бұзылып еңкіш тартты білімдегі баға солған бұлбұлдай. Сайрамай жүр ғой тілімде ебі кетіп ай еріннің үйлеспей қойдау сөзімде. Қадірлі аға жеңгелері азайып жүр ғой теңімдегі сиректе береді ай сәлемін. Іні менен ай келінде қызылда жүзін ай нұртайып ағайын, Аллаға шүкір. Қанша жер көрдім, шет елі болсын, тағы да басқа болсын. Қазақтың жерінде жетер жер жоқ. Мен сіздерге 100%, 200% айтам. Мына әдемілікті қараңыздаршы, субханалла. Қандай әдемі жер. Бұл Маңғыстау облысы. Маңғыстаудың Маңғаз жері. Ақтау жақтағы, осы жақта Бозжыра деген жер. Осы жерге келіңіздер ағайын. Не деген керемет мына жер.
Сөзім жоқ мына керемет. Субханалла. Айтыңыздар. Осы жаққа келмеске болмайды. Мен таң қалғаным, бағана естіп жатырмын. Мына жақтың Жаңаөзеннің адамдары, тіпті кейбір адамдар осы жаққа келмеген екен. Енді қолда бар алтын қадірі жоқ дейді, білмеймін енді. Бұл жаққа негізі джиппен ғана келу керек екен. Өзім көзім жетті, жая машина келе алмайды екен. Мүмкіндіктеріңіз болса келіңіздер шаша, көріңіздер, бала шағаларыңызды алып келіңіздер. Мынау енді білмеймін енді сөзбен жеткізіп мүмкін емес. Келіп көріңіздер. Субханалла, әдемі. Осы үшін келдім негізі Маңғыстауға бар ғой. Көріп тұрсыздар ма, мына жер бәрі бөлінген. Мына жаңбырдың суы бөлген ау. Мына жақ бөлек, мына жерде кәдімгі қиыршық тас үлкен. Мынау бір күні құлайды. Сәл жер сілкінсе де әйтеуір бір Алланың қалауымен бір күні құлайтын шығар. Өте қорқынышты жер. Мынау құласа бітті, бағана жарға кетеді ғой жерден. Мына жерде тұрғанда бар ғой, денең жыбырлайды ғой, ана биіктіктен, қорқыныштан. Мен жалпы биіктіктен қорықпаймын, бірақ сонда да денең жыбыр-жыбыр етеді ғой. Әсіресе аяқтарың. Ағайын, біз қазір осы Бозжыраның төрінде, тура ең үлкен шыңында отырмыз, ең әдемі жерде. Осы Маңғыстау облысындағы осындай бір әдемі жерлерді түсіруге Атамекенім бағдарламасының Маңғыстау облысында жүргеніне себепші болған мен бауырларыма үлкен рахмет айтқым келеді. Әсіресе Әлібек бауырларыма, одан кейін сол осы демеушілік жасаған Әлібек пен Асланбек шұжығына. Осы кісілер бізге себепші болды. Ең әдемі, ең қол жетімді, ең арзан колбасалар. Осы Адайдың жерінде, адайлар, батыс қазақстандықтар осы шұжықты алыңыздар. Бізге демеуші болған үшін емес, өйткені өте дәмді және өте қол жетімді. Алыңыздар, ал сіздерге Асланбек шұжық. Ағайындар, бауырлар, Алла разы болсын. Осындай әдемі бағдарламаға демеуші болып, себепші болғандарыңызға. Рахмет сіздерге. Аман болыңыздар. Ағайын, әдейі тоқтап отырмыз осы жерде. Бозжырадан қайтқан уақытта, бара жатқан кезде сол жақта, келе жатқан кезде оң жақта, тура осы күнгей жағында осындай жерлер бар. Қараңызшы, әдемі. Көтерсеңіз, тура известняк сияқты. Машалла, қолдарыңыз аппақ болады. Керемет нәрсе, мені таң қаласың. Қалай болған? Жұп-жұмсақ өзі. Бор сияқты. Иісі жоқ. Әдемі, керемет нәрсе. Осындай ғажайып нәрселер көп та бұл жерде. Мынау және бөлінген, мынаны астын қара. Көтерсең көтеріле ме екен? Бөлінген. Мынаның бәрі осы бөлінген. Былай тұр. Сумен шайған сияқты, мына жерде кәдімгідей жыра бар. Ар жақтан көрініп тұр, сумен бүйтіп сумен шайып тастаған. Міне көрдіңіздер ме? Бөлінген. Астында тура известняк. Қараңыздаршы. Үгітіледі. Бор ғой мына кәдімгідей. Күшті. Машалла. Мынаны қараңыздаршы. Мынандай тастар бар. Мынау кәдімгідей балқыған тас сияқты бар ғой. Жанартаудан атқылап ұшқан тас сияқты. Прям балқып тұрған сияқты. Қызық. Осындай тастар көп өте мұнда. Мына жаққа келе жатқан кезде бір жерде бар шашылған тастар. Барлығы кәдімгідей жанартаудан атқылап шашылған тас сияқты. Керемет. Қазір енді біз
Бекет атаға барамыз. Бекет ата жақта да әдемі жерлер көп дейді. Сол жақты барып тамашалап қайтайық. Енді бұл жерге келсеңіздер, бағана көлік сияқты джиппен келмесеңіз тағы болмайды. Жай қарапайым жеңіл көлікпен келу мүмкін емес. Жалдайтын жігіттер де бар, осы жаңа өзенге келсеңіздер. Сол жігіттерді жалдап, осы жаққа келсеңіз болады, өзіңіздің жеке джип көлігіңіз болмаса. Осындай көлікке отырасыз да, жолмен өздері гид қой, апаратын жерге апарат. Бағана айтып едім ғой сіздерге, бір балқыған тастар бар, шашылған деп. Жанартаудан ұшқан сияқты. Тура міне. Көріңіздерші. Көп қой мына жерде. Бұлай жайылып отыр. Балқыған сияқты міне. Дұрыстап қарасаңыздар. Шыны сияқты бүйтіп тасаң. Мынау тас негізі шыныға айналған кезде бұл үлкен температураның белгісін білдіреді. Міне қараңыздар. Мынау вообще мынау однозначно балқыған ғой мынау. Қараңыздаршы, мынау тіпті міне. Мынау қатты көрінеді. Міне. Домаланып сырты бәрі. Осының барлығы жотаның бәрі тасқа. Шашу шашқандай шашып жіберген ғой. Қай жақтан түсті екен, метеорит сияқты. Таң қаласың. Мынаны қара. Домалақ кәдімгі ерген ғой мынау. Қарашы. Субханалла. Сыртына қараса шыны сияқты. Мына қара екеуін ұрып көрсең, тасқа ұқсамайды негізі. Кішкене басқаша звук. Осы басқа. Мына қарашы. Даже тискін келмейді ғой мынаны бүйтіп. Әдемі тұрғаныз. Осы Бозжыраға бара жатсаңыз, оң жақ қаптал жағында осындай тастар көп болады. Мынаны сындырып қарайықшы, ішінде не екен. Тура шыны сияқты, мынау тасқа да ұқсамайды. Көрдіңіз бе? Дыбысын? Дыбысы қандай? Шыны сияқты. Кәдімгі шыны ғой мынау. Ой Алла. Мынаны қара, шыны сияқты кәдімгі қолмен бүйтсең, қол кесіліп кетеді. Ұстарадай болды ғой мынау. Ғажап. Альхамдулилла. Деп бастайын жырдастанды, айып көрмең ерлік етсен үн қосқанды. Ер бабалар сыйлап кеткен ұрпағына бүгінгі бейбіт өмір нұрласпанды. Қайран әлеш қасқайып жерді қорғап, мұз төсеніп халық үшін қар жастанды. Ер шотан алып сүйді бастап келіп, ал бұл өлге біздер көтіп жалғасқанды. Маңғыстау жеті жұрттан қалған түбек бірінен біріне ауып алмасқанды. Маңғыстауды алғысы кеп талай дұшпан, ал боздаланы сан мәрте шаң басқанды. Бірлігі бұзылмаған елді көріп, жал жігерін жауымыздың құм басқанды. Ер қарымыз жетпісінде жауға сауып, үлгісін ерлік істің молғасқанды. Қармыстың кегін алған төлеп батыр, жауға шапса алдына салмас жанды. Ер қонай шотанай бас арғын байлар, барақтан Әбілқайыр кегін алып, қадамын ерлік істе бір басқанды. Ағайын, біз Бозжырадан келдік. Аллаға шүкір, аман есен, әдемілік жерлерін көрдіңіздер. Өте шұрайлы, сонда керемет жер. Мен өзім әлі күнге дейін қорыта алмай отырмын, шыны керек. Әлі де
қорытатын нәрселер көп екен, көрсететін нәрселер көп екен. Осы жерде мені күтіп алған, сапарлас болып, осы Жаңаөзеннен бастап ары қарай Бозжыраға дейін менімен бірге қол ұстасып, көк туымызды көтеріп, сөйтіп қасымызда сызылып табылған досымыз Амангелді Жақау деген бауырымыз болды. Соның шаңырағындамыз қазір. Мына жерде Серікбай деген бауырымыз келіп отыр. Балапандары осы жерде Амангелдінің, Әлбек деген бауырым міне. Бәріміз осы жерде отырып, дастарханда жаман адам жегенмен мақтанады дейді ғой. Соны ескере отырып, біз жегенімізді көрсетпедік. Амангелді Жақау бауырым өзінің Жаңаөзендік сүретімен бізді қарсы алды, жеп алдық. Қазір тыңқиып міне дастархан басында шай ішейін деп отырмыз. Шуатымызды ішіп отырмыз, Аллаға шүкір. Жаңаөзендіктерге үлкен алғысым шексіз. Аллах қаласа, одан кейін Ақтауға қайтадан жол тартып, сол Ақтаумен тамамдаймыз. Айтпақшы бар ғой, тағы бір айтатын нәрсе. Көріп тұрсыздар, әне Амангелді Жақау бауырым сондай бір керемет сөре жасап қойып, мына жерде Қазақстанның, қазақ елінің картасы өте керемет. Және де бір күшті нәрсесі, әр облыстың бөлек-бөлек сөресі тұр ғой. Сол облыстың жазушыларын қойып қойған екен да, кітаптарын, ақындар, жазушылар. Сөйтіп бір қарасам, мен енді Павлодарданмын ғой, Павлодар облысынан. Қарасам, менің сөремде ешкім жоқ. Сөйтіп өңкей миск, ваза бірдеңе тығып қойыпты. Әйтме, Жақау, бұл не деп? Сөйтіп арасынан бір жерден Машқұр Жүсіп Көпеевтің кітабын тауып, сол менің үндеуіммен сол жерге сөреге тығып қойды салып. Бірақ өте керемет нәрсе екен. Мынаны менің ойымда енді Аллах қаласа бір жақсы бір ұстазым тапса, мен де өз үйіме осындай бір сөрені қойып қоям ба деген ойым бар. Нағыз ел сүйгіш, отан сүйгіш, нағыз патриоттың үйінде осындай болу керек деп ойлаймын. Міне керемет. Сайын дала саулық үшін сан құрбан, сары даланың топырағын. Ағайын, біз қазір Маңғыстау облысы Әбіш Кекілбаев атындағы өлкетану музейіне келіп отырмыз. Қасымда Әлия қарындасым. Бізге осы жерде не бар, қандай қызықтар бар, әңгімелеп тәржімалап берсін. Қош келдіңіздер, рахмет. Алдарыңызда тұрған музейдің бай этнографиялық қорынан жасақталған ұлтқа мирас ұлттық киім атты көрме. Көрмеде сіздер қазақ халқының ой талғамы бар, жаңағы ақыл ойдың, талғамның, биік талғамның жемісін көріп тұрсыздар. Жалпы киімге тігілген ою өрнек, әшекей бұйымдар арқылы ол адамның кім екенін тануға болады екен. Алдарыңызда тұрған киім, шапан, ол егде жастағы ер адамның шапаны. Өздеріңіз байқағандай, ою өрнегі аз, қарапайым түрде тігілген. Әр өңірдің өзіне тән киім үлгісі болады, себебі олардың шаруашылығына байланысты. Адай халқы атқа міну, төрт түлік малдың соңында мал бағуға өте ыңғайлы етіп, жеңін кең қылып, етек жағын ашыңқы қылып, яғни атқа мініп түсу үшін өте ыңғайлы қылып тігілген екен. Ал егін шаруашылығымен айналысатын өңірлерде керісінше жеңі қысқа болып келеді шапандары. Одан кейін тұрған егде жастағы әйел адамның киімі. Бұл киімде де байқағаныңыздай ақ жаулық, сырмаланған кәжекейі және қарапайым ғана көйлегін көріп тұрсай, ою өрнегі өте аз. Ер адамның салтанатты ұлттық киімі. Бұл жерде біз қалыңдық пен күйеу жігіттің киімін қойдық. Жалпы ою өрнек туралы жаңа айтып өттім. Олардың да бірнеше түрлері болады. Алдарыңызда зооморфтық ою өрнектер, яғни бұғының бейнесі көрсетілген. Бізге үйреншікті қошқар мүйізі тағы да басқа емес, басқаша? Басқаша, зооморф, яғни табиғатпен, жан-жануарлар әлемімен үйлесім тауып тұрғандай бұл ою өрнектер. Керемет суретші Әбілхан Қастеев өзінің жағы сіз шабытты қайдан аласыз дегенде, анамның киізінен, қошқардың мүйізінен, бұлақтың суынан деп әдемі суреттеген екен. Сол секілді бізде табиғат анамен етіне жақын болғаннан кейін қазақ халқы космостағы ай жұлдызды өрнектеп салуы, немесе жерден шыққан көктегі шөптің. Ал бұл қалыңдықтың киімі, қызыл камзол өзіне тән, ақ жаулығы, кестеленген көйлекті көріп тұрсыздар, қос етек, жеңі ашық, ол өте жаңағы біріншіден қозғалуға ыңғайлы етіп, екіншіден жаңағы
түскен жас келіннің жаңағы қимыл қозғалысын шектемеу үшін жалпы негізгі несі. Мен байқағаным басқа өңірлерде мен мынандайды көрмеппін. Бірақ осы жақта сіздердің Маңғыстау жағында ыңғайлы жасалған екен. Өте ыңғайлы етіп жасалған және де жаңа келін үйге түскен кезде кез келген іс-шараға ыңғайлы болу үшін осындай қимыл қозғалысы шектелмеу үшін ашылған. Жалпы бұл камзолдардың тігуде ата-анасы ертеден оң жақта отырған қызым ұзатылады деген мақсатпен ерте дайындап қояды екен. Тігіп. Бұл керемет дүние қазақ халқының қыздар қауымының бас киімі, қыз бала оны сәукеле, бас киімді қыз бала ұзатылғанда ата-анасының үйінен аттанып бара жатырғанда киеді. Алдарыңызда күмістелген сәукелені көріп тұрсыздар, зерлі матамен, күміс тиындармен. Жалпы сәукеле тарихы өте тереңде жатыр. Ерте заманда, жаугершілік заманда бір ауыл екінші ауылдан келін түсірген кезде келін күтіп отырған ауыл тойшы қауым жақындап қалды ма, аман келе жатыр ма деген жаңағы немен хабаршы жіберетін болған жолға. Сөйтіп олар сәукелесінің төбесі көрінгеннен кейін сау келе жатыр, аман келе жатыр деп сол сөзден сәукеле болып тарап кеткен екен. Сәукеле кисе, яғни бәрі жақсы. Сәукеле киіп келе жатқан қыз, яғни себебі жаугершілік заманда мына сәукеленің күмістелгені жаңағы өте қымбат болған. Тіпті ертеде тарихи мәліметтерге сүйенсек, аналарымыз осы сауындықта жатқан сәукелесін жылқыға айырбастап, бір ауылда аштықтан аман қалып қалған аңыздарда болған. Міне осы жоқ 500 жылқыға дейін бағаланатын болған бұл сәукеленің бағасы. Міне осы сәукеледегі жаңағы күміс теңгелерді жаңағы немесе қыздың қарайған жасауын ұрлау мақсатында қарақшылар торауылдап шапқан. Сол кезде тіпті адамдарды да қырып кеткен кездері болған екен. Сәукеле үшін жаңағы қыздың қалың жаңағы несі бар, алып келе жатырған өзінің өзінің жаңағы жабдықтары бар ғой, енді қыз өзінің жасауымен көшіп келеді ғой бір ауылға. Міне осындай мақсатта жаңағы сау келе жатыр, аман келе жатыр күтіп отыратын болған екен жолда, алыс жолдан жаңағы. Бұл енді орта жастағы әйел адамның салтанатты киімі. Қарап отырсаңыз, бұларда зерлі матаға салынған, күміс теңгелермен көмкерілген. Енді тағы бір қазақ халқының қарапайымдылығын айта кету керек. Осы жерде ертеде аналарымыз бала санының қанша екенін айтпаған. Яғни тіл көз немесе біреудің көңіліне тиіп кетем деген ойы. Міне осы кеудесіндегі теңгелерді санап ақ, оның қанша алтын құрсақты ана екенін байқауға болады екен. Сондай ма? Сондай бағына береді. Керемет, яғни сіздерді негізі сол үшін тағатын еді, осы өлкеде? Сондай мәлімет кездеседі тарихи. Себебі жаңағы бұрынғы кездерде сәбиі жоқ ананың көңіліне тиіп кетпеу үшін, немесе жаңағы соғыста қаза болған жаңағы жолдасы үшін жаңағыдай мақтанып қолтықтасып жүрмеген ғой енді мәліметтерді оқып отырсақ. Бұл жерде енді су моншақпен моншақталған келіншектің киімі, ұлттық киім, орта жастағы. Бұл киімді жалпы келін болып түскеннен кейін ол осындай өзіне ыңғайлы киім киеді ғой. Жаңағы жиындарда су моншақпен, қапсырма ілгекпен қапсырылады, кәжекейі болады, сыртындағы камзол, ішіндегі қос етекті ілмелі көйлегі. Ал бұл қыз баланың киімі, қос етек көйлегі, денесіне шақталып тігілген кәжекейі зерленген, және де қызыл орамалы. Қыз бала оң жақта отырған кезде, яғни ата-анасының үйінде болған кезде қызыл орамал немесе тақия, үкілі тақия таққан. Этнографиялық көрмелеріміз бұл жерде. Алып көрсем бола ма? Болады, байқаңыз, бірақ. Ол кәдімгі торсық қой, торсық сияқты? Торсық болғанда бұл жерде сүттен жасалған тағамдарды. Тері ғой? Жоқ, тері. Кәдімгі ұсақ малдың терісі. Терісі. Абайлық қой? Бұл келсап. Оның ішінде ет, майы сақтауға болады ғой? Әрине, жаңағы көбінде сұйықтық сақтауға да болады. Көшкенде де өте ыңғайлы етіп пайдаланған жалпы. Түйенің қасына отырғызып қойып, тіпті баланы да отырғызып қояды екен ішіне. Ішіне. Көшіп бара жатырғанда. Ал бұл алдарыңызда тұрған сүйектелген шай сандық. Күнделікті ыдыс аяқтарды ыңғайлы тасымалдау үшін ата-бабамыз көшіп жүрген, жазда жайлауға, қыста қыстауға. Міне сондықтан да, сүйекпен күмістелген өте әш. Қарындасымыз айтып берді, осындай бір сандық бір үйір жылқы тұрады деген. Жылқыға тұрады, шебердің қолы өте қымбат болатын болған, арнайы жасалған. 10-15 жылқыға татитын сандық. Егер де осыған тапсырыс берсе, бұл эксклюзив қой, жалғыз дана ғана. Дұрыс айтасыз. Ашып көрсек болады ма? Әрине.
Ашсаңыз сіз ішінде жаңағы шай аяқтарды қоятын өте ыңғайлы етіп жасалғанын көруге болады. Мұндай шай сандықтардың қарапайым түрлері де болады, күнделікті үйде пайдаланады. Иә. Бұл жаңағы реставрация жасалып, қайтадан жасақталған. Бұл да табақтың бір түрі. Көбінде қонақтарға сүттен жасалған тағамдарды сыйға тарту кезінде алып келетін болған. Иә, дәл солай. Бұл да саба, жылқының терісінен жасалады. Күбі сияқты? Иә, күбі немесе саба деп айтып беруге болады. Қымыз суын дайындау үшін немесе жандай үйітіп ашыту үшін. Өте керемет нәрсе. Көбінесе көп жерлерде осы күбілер ағаштан жасалады ғой. Бұл жақта теріден жасайды. Теріден жасалады, иә. Көтерсеңіз. Ағаш, иә, байқаңыз. Ағаш мәселесі Маңғыстауда өте аз ғой. Маңғыстау өз жалпы шөлді аймаққа жатады. Не сондықтан рулық таңбалар салынған, осындай керемет экспонатымыз музейдің. Керемет. Адайлар осымен ерекше. Маңғыстаудағы алғашқы адамдар қауымдастығы осыдан 1 миллион жыл бұрын пайда болды деген. Маңғыстаудағы алғашқы адамдар қауымдастығы осыдан 1 миллион жыл бұрын пайда болды деген ғалымдардың түрлі пікірлері бар. Алдымыздағы витриналарда біздер тас дәуіріндегі ежелгі, орта және жаңа тас дәуірлерінен табылған жәдігерлермен таныса аласыздар. Одан бөлек энолит кезеңдерінде қолданған хлавын тайпаларына тән мәдениетінен қалған ыдыс фрагменттермен таныссаңыздар болады. Алдарымыздағы диорама Маңғыстаудағы жалпы Арал Каспий аралындағы алғашқы адамдардың аң аулау дәстүрін көрсетеді. Бұл аран деп аталады. Біздің заманға дейінгі 3000 жыл бұрын пайда болған. Бұл бүгінгі таңда Қарақия ойпатында Мұңсу, Алмас, Күйкен шыққан жерлерде әлі күнге дейін орындары сақтаулы. Кеше біз ана Бозжыраға барған кезде осындай көріністерді байқадық. Иә, әлі күнге дейін сақтаулы тұр. Яғни малды айдап отырып, иә, жабайы жануарларды айдап отырып, ішіне ағаш найзалар қадайды ойдың, үстіне шөппен жауып. Жануар сосын ішіне құлау арқылы адамдар өзінің азығы ретінде пайдаланған. Алдымызда енді өлкеміздің қола дәуіріне кезеңдеріне қатысты жәдігерлер көрсетілген. 1992 жылы Зейнолла Самашев есімді азаматтың бастамасымен осы Маңғыстау жерінде қазба жұмыстары жүргізілген. Үлкен құдық, Тоқсанбай деген 2 тұрақтан табылған ескі жәдігерлер алдарыңызда көрсетілген. Келесі кезекте Форт Шевченко жолына қарай, Форт Шевченко қаласына қарай жолға шықсаңыз, 93 шақырымда орналасқан Сақақұдық деген жерлеу кешені бар. Біздің дәуірімізге дейінгі 13 ғасырды қамтиды. Яғни кезінде исламға дейінгі дәуірлерде адамды дәл осылай жерлеген. Адамды былай екі тізесін бүгіп, ішін тас қабірмен қоршаған. Яғни ана жатырында адам ана жатырында қалай жатса, о дүниеге солай аттанады деген түсініктермен жасаған. Өртегенде жан-жағын ғана өртеп, үстін тас күмбезбен жауып кететін болған. Мынау көрініс. Міне дәл осы көрініс көрсетілген. Әлі күнге дейін орын сақтаулы тұр. Форт Шевченко қаласына қарай жол жүрсеңіздер, 93 шақырымда көрсеңіздер болады. Жолдың етегінде орналасқан. Қанша жыл бұрын осылай жасайтын болған? Біздің дәуірімізге дейінгі 13 ғасыр дейді, 3300 жыл. Қазір түсінікті тілмен айтқанда. Алдарымызда Маңғыстау өңірінен табылған қола дәуіріне қатысты жәдігерлер көрсетілген. Атап айтсақ, Дықылтас, Шағатай катакомбасы және де Бейіттөбе қорымдарынан жәдігерлер көрсетілген. Темір қанжарлар, жебе ұштарын көрсеңіздер болады. Қол айна сынықтарында көрсетілген. Және де әйел азаматтардың алтын әшекейлері, самай шылшықтары да осында көрсетілген. Және мұнда басты ерекшелік зембілдің сынығы, ағаш зембілдің. Бозаш түбегіне қатысты Шағатай катакомбасында 1982 жылы қазба жұмыстары жүргізіледі. Нәтижесінде әйел адамды осындай ағаш зембілге қойып ерекше жерлеген. Тарихшылардың айтуы бойынша бұл матриархалдық әйел үстемдігінің соңғы кезеңдері болған. Өйткені темір дәуірінің қалыптасуымен қоғамда ерлердің рөлі жоғарылай бастаған. Біздің өлкемізде біздің дәуірімізге дейінгі 4-ші, біздің дәуіріміздің 3-ші ғасырларын қамтитын 30-40-қа тарта балбал тастар табылған. Маңғыстау жеріндегі балбал тастардың басты ерекшелігі олардың екі қолы бірдей төмен түсіп тұрмайды. Bir қолы төмен түссе, ендігі қолы кіндігіне қапсыра ұстап тұрады. Бұл балбал жауынгерлік қабілеттілік міндеттері дейміз жаңа. Балбал тасы не үшін керек? Балбал тасы сол кездегі азаматтардың тас қашау өнеріндегі енді бір өзіндік көрсеткіш болса, ендігі бірі аңыздан желге жау шапқанда алыстан көрінгенде адам қарасын көбейтіп тұру үшін де кеңінен қолданған деп жатады. Алдыңызда реконструкциясы көрсетілген. Мынау енді өлкеміздегі соңғы қазба жұмыстары кезінен табылған алтын қазған деген діни ғұрыптық кешен. Алтынмен шайылған жылқының әбзел жиынтықтары. Мынау күмістелген ауыздық. Бұл
полихромдық стиль деп жатады, андай алтын әшекейлердің үстіне жылтырақ тас құю арқылы. Бұл ғұндардың мәдениетіне тән дүние. Біздің дәуіріміздің 4-11 ғасырларына дейін де қамтылды осы кезеңдерді. Бәрі Маңғыстауда табылған. Иә, және де күмістелген ерді көрсеңіздер болады. Күміс қалдығы өте жұқа болғандықтан толыққанды сақталмаған. Дәл осындай қылып ерді күмістеген. Алдарымызда енді біздің Маңғыстау жері бұрыннан сауданың қайнаған көзі болған, өйткені біз теңізбен құрлықты байланыстырып отырмыз. 11-13 ғасырларда Ұлы Жібек жолының солтүстік тармағы дәл осы Маңғыстау арқылы өткен. Дәл сол тармақтың қақ ортасында орналасқан Қызылқала Әлістақтың еңбегінде, Сияков Маңғышлақ атты еңбегінде Белмесілак деп те, Менмесілак деп аталған жалпы атау Қызылқала. Иә, дәл осы қаладан табылған әшекей бұйымдарды көрсеңіздер болады. Майшамдар түрлі. Алдарымызда енді мына тұрған керуен сарайдың макеті кішірейтілген көрінісі. Жаңа айтып өткенде сауда жолдары өте көп болғандықтан біз Маңғыстау жерінде осындай керуен сарайлар болды. Түсінікті айтсақ қазіргі қонақ үйдің қызметін атқарды. Сауда керуендері түнеп шығады, әрі қарай жолын жалғастыра беретін болған. Иә, білеулі жерлерінде осы керуен сарайлардың қалдықтары, фундаменттері сақталған. Сосын 1375 жылы Каталониядан шыққан атлас. Дәл осы атласта Маңғыстау атауларда берілген деп жатады жалпы ғалымдар. Иә, мінекей қалдықтар көрсетілген. Қазба жұмыстарының орындары көрсетілген, және керуен сарайлардың кіреберіс қақпалары көрсетілген. Осының бәрін саяхаттап Маңғыстауды көруге болады? Әрине көрсеңіздер болады. Осы керуен сарайға кішігірім жасатылған көрінісі. Бұның ішінде біздің Маңғыстау жеріндегі орта ғасырлық ежелгі қаламыз жалпы Алтын Орда дәуіріне тән Кетік қала қалашығынан табылған жәдігерлер көрсетілген. Мұнда қарайтын басты ерекшелік Қытай фарфоры, үнді, парс ыдыстардың бәрі осы жерде келген. Яғни сауда байланыстары дамып, осы жерлерде қалып қойған деген түсінік қой. Қазіргі Форт Шевченко қаламыздың ескі аты осы Кетік қала деп атаған. 14-15 ғасырларда. Қытайдан, Үндістаннан сауда байланысымен әрине келіп отырған. Біз теңіз арқылы Еуропаға шығып отырғанбыз. Мына жерден өткен ғасырдың 70-80 жылдары Ақтау қаласында 3-ші шағын ауданнан осы қала тұрғындары, жасөспірім балдар тапқан ыдыстар. Бұл Әзербайжандық ақтамдық ыдыстар деп жатады. Яғни бұл қалайы мыс құймасы теңіз түбінен табылған. Не істейді онымен? Енді кезінде салмақ өлшеу үшін тағы да басқа мақсаттарда қолданған бұлардың бәрін. Тараз сияқты ғой? Тараз сияқты әрине. Сосын Әзербайжандық ақтамдық ыдыстарды көрсеңіздер болады. Мына жерде сол саудаға қатысты кішігірім фотозона сурет көрсетілген. Және де мұнда сол кездегі сауда жәрмеңке базарлары. 1900 жылдарға дейін Ресей империясының үкіметі, Ресей империясының ықпалына дейін Маңғыстау жерінде жалпы қазақ даласы дәл осындай сауда жәрмеңке базарлары өте көптеп болған. Одан кейін барып біз дүкенге, сауда слободкаларына ауысқанбыз. Теңіз арқылы көптеген көпестер келсе, мына үстірттің үсті арқылы Орта Азиялық көпестер келіп, осы жерде сауда жасаған. Сауданың басты ерекшелігі айырбас сауда. Затқа зат ауыстырып отырған. Соның бір кішігірім көрінісі көрсетілген. Жалпы қысқаша біздің археология залымыз осылай. Сонау миллион жылдан бастап бүгінгі біздің дәуіріміздің 15 ғасырға дейін бар аралықты қамтитын мол мұрасы сақталған экспозиция залымыз. Барынша қысқаша түрде баяндап бердік сіздерге. Қысқа бәрін түсіндіріп берді. Алла разы болсын сізге. Сіздерге де Алла разы болсын. Міне аға бауырлар, біз яхт клуб Бриз деген жерге келдік. Егер де Ақтауға келсеңіздер, осы жерге келіп, яхталарды кәдімгі арендаға алуға болады, жалға. 15 мыңнан 40 мыңға дейін алуға болады бір сағатқа. Егер де жалғыз өзіңіз немесе жай әйеліңізбен, досыңызбен келсеңіз, 1000 теңгеден бір яхтаға бір сағатқа отыруға болады. Және бір қызық айтайын, мына жерде енді байманаптар болса, ақшалы қалталы жігіттер болса, бауырларымыз осы жерде яхтаны былай айтқан кезде заказға, тапсырысқа өздеріңізге жасап алуға болады. Бір жылдың көлемінде ақшасын төлеп қойсаңыздар, осындай яхтаны жасап береді сіздерге. Қолдан бүкіл документациясын кәдімгідей көлікке қалай техпаспорт алсаңыз, осындай яхтаға техпаспортымен бірге документмен жасап береді. Көріңіздер, осы жерде осылай құрастырып береді. Сосын міндетті түрде праваға тапсырасыз онымен жүру үшін. Одан кейін шекара қызметтерінен қолхат алып, мына теңіз, Каспий теңізінде жүруге рұқсатнама аласыз да, сол рұқсатнамамен ғана сіздер осы Каспий теңізіне өзіңіздің яхтаңызбен, көлігіңізбен былай айтқан кезде шыға аласыз. Міне қараңыздар. Қазір кішкене жақсы, бірақ жазда негізі бұндай жел жоқ. Жазда бұндай толқындар өте аз, штиль жоқ былай айтқан кезде. Өте керемет жерлер. Осы яхт клуб Бризға келіп, жалға алып, осы жерде жазда серуендесеңіз болады. Алла қаласа, енді Алла бұйыртса, жазда тағы да бір келеміз деген ойымыз бар. Керемет.
Әдемі. Келіңіздер осы жерге. Демалып қайтыңыздар. Маңғыстау облысы Қазақстан Республикасының қиыр оңтүстік батысында орналасқан қазақтың жері. Маңғыстау Атырау облысымен және Түркменстан Республикасы мен Өзбекстан Республикасы және Каспий теңізі арқылы Әзербайжан, Иран, Ресей елдерімен шектеседі. Қазақстанның теңізбен байланыстыратын жалғыз су бекеті Ақтау халықаралық теңіз сауда порты бар. Маңғыстау жерінің тумасы жазушы Әбіш Кекілбайұлы Маңғыстауды ұйқыдағы аруға теңеген. Өйткені ғарыштан түсірілген суреттерде Маңғыстау түбегінің контуры жас келіншектің профиліне ұқсайды. Бұл аймақ ежелгі кезеңдерден бері мал шаруашылығымен айналысады. Топырағы сортаң, өсімдігі бұталы, ащылы, қысы ұзақ емес, бірақ желді, қара суық ызғырықты, ылғалы аз, көктемі созылмалы, континентті шөл далаға жатады. Қарт Каспий мен жайсаң қазағы бар Маңғыстауға келіңіздер. Мәжіліс талай құрылған, баянсыз бәни қайтейін, ер басына тұрақтап жерің жоқ сірә тұрылған. Әз Жәнібек қандарың сыпыра жырау шалдарың құтылмапты бұларнау ажал деген жазымнан. Орман бет бейде опат боп, қонсан ноғай бұзылған. Желмая менен жер қарап, асан қайғы қаз туған, жер ұйықты табам деп үдіре көшіп шұбырған. Күндердің күні болғанда бізге де келіп, сол заман алғана алшынға да асып тесікке келіп тығылған. Қадірі өтті қоныстың, еректе қобда жемсағыз. Маңғыстау түбек сайсалаң, ошақ қазып ту түккен ата қоныс айналаң. Мен қарезім ел аты, бер жағында бес қалаң. Бұрынғы шалдар болмаса мен қалнияз дегенмен, біздерді ай білер қайбадан.